адамсың. Сені іздеп шыңға шықтым. Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен Қазақ Орда каналы. Видеоның басымы жатып, сіздердің тек біздің каналға жазылып, лайк басуларыңызды сұраймыз, достар. Лайк, лайк, лайк. Бізде енді алдын айтқандай, алғаш рет бір айдан кейін түсіріп тұрмыз. Бір айдан кейін осы фифаға түсіріп жатырмыз, фифаның өзіне. Енді мына жерде енді составымды көрсетейін десем, мына жерде состав қазір шамалы, енді әзірге болады. Ондай қатты ойнап жүрген жоқпын, бірақ біршама болады. Бұл жерде ойыншылардың бәрі. Джеймс түскен еді мына жерде, 91, және Роналдо арендада тұр. Мен енді әзірше болады бұл составта. Бүгін бізде не ойнайтын боламыз? Драфт ойнайтын боламыз, драфт онлайн. Сол жерде ойыншылар жасақтаймыз. Не болса да көрейін деп, алғаш рет драфт жасап көрейік. 60, міне, міне, мынау енді көп күткен нәрсем. 4-4-3, удержанияны таңдайтын боламыз. Нападающий жоқ та. 4-3-3, атакасын 60, шабуылшылар. А, жоқ, капитан. Капитан кімді таңдаймыз? Джинола, Сант Максимен, Руй Коста бар екен. Кімді алайық? Анри жақсы сияқты, Анридің скорсы бар. Сан Максимен жақсы сияқты. Жақсы, Сан Максименді алдық ЛВ позициясында. Және шабуылшы, ой, бала, мынау кімдер? Гризман бар, Осемкин бар. Осемкинді алайық, 97, базар жоқ, өте керемет. Және мына жерде Виала, Салах. Салах қой, басқа ешкімді алмаймыз. Салах өте жақсы. Және кім? Горецка, Гранверх, Барелла, Гюндузи. Барелла жақсы. Жоқ, бұл жерде бізде не болып кетті? АПЛ бар, АПЛ жинауымыз керек. АПЛ, АПЛ, АПЛ. Барелланы әзірше ала тұрайық. Не жетпей қалып жүрер? Мына жерде кімдер шығады? Сообщниктерден Дулас Люс бар, Брозович, Кисия бар екен. Котивуарлық бұл жерде, котивуарлық Чомини жақсы сияқты. Білмеймін, состав не болып жатыр, қазір көрейік. АПЛ жинақтау керек. Мына жерде Дентонкерді ала қояйық. Шабуыл қорғаушылардан АПЛ-дан бер Опамекано. Опамекано бар екен. Шолдербек те жақсы ол, Шолдербек. Зули бар екен. Бундеслига, Бундеслига болып кетті. Бір ойыншы, охо, Варан бар екен. Варан, Варанды аламыз. Мына жерде правый защитниктерден Трипперді алу керек или жоқ? Руселин, Лунин Берлиндікі екен. Трипперді аламыз. АПЛ-ды жинап отыр қанша дегенмен. Семхен бәрі, Дэвис, Мендеш, Эрнандес. Дэвистің скорсы мықты енді, айтпай. Және қақпашы Дудик бар және Касилас. Касилас қой, Касиласты алайық, басқа ешкім көріп тұрған жоқпын. Ал замендерге түсеміз бірден. Райн, Шесни, Бону, Кобел дейді. Шесниді ала қояйық, жақсы. Мына жерде кім бар? Ду Фриппонг бар екен. Тавернер, Рейнджерс қой. Фриппонг жақсы. Тағы кім береді екен бізге? Дармиан жоқ, вообще. Ол басқысы аламыз. Ойыншы көріп тұрған жоқпын мына жерде. Ой, Троссар тұр. Троссарды ала берейік. Кәдімгі болеть ететін клубтың ойыншысы. Сане, Мане, Сака. Сака, мә, менде Салах бар да, Салахтың орнына келмейді. Саканы ала берейік, басқа ешкімді көрмейміз. Сака екі канал бірден шығып тұр. Арсенал. Ох, Пепе да, Нкуку. Бұл жерде французда Неймар бар екен. Шарави, Пепе бар. Неймарды ала ма? Қиын, қиын. Бұл жерде кімдер? Грилиш бар. Дио Карлосты аламыз. Исак бар екен. Исакты алайық, шабуылшы ғой, АПЛ шабуылшысы ғой, Ньюкаслда ойнайды. Санчес, Гулит бар екен ЦФ-да. Гулитті алайық, жақсы. Кімнің орнына қоюға болады? Токердің орнына мына жерде бәрі кім бар? Охо, Бруно Фернандеш бар екен, 96. Тағы көреміз. Джака, Нкуку. Челсиға барған жері жоқ па, не? Мә, мына жерде тоже Арсеналдікі тұр ғой. Ойнап Нкукуды қойып қояйықшы, может быть, ойнап кетер. Кімді береді? Лукас Мора, Сучер. Сучер, Лукас Мора. Сучерді алайық, шабуылшы. Шабуылшылар болып кетті мына жерде. Бірақ енді шірт жүрді. Таңдай саламыз. Тренер кім береді екен? Паркер дейді. Паркер деген бар. Гарсия бар екен. Паркерді алайық, жақсы. Мына енді кішкене өзгертеміз. Обзор Ultimate көрсетеді. 109. Ең азын жинаптық. Біріншісіне стоит болады, достар, әзірге. Енді составты өзгертіп алайық. Изменить расстановка. Бір ойын ойнап көреміз, не болса да. Кім бар? Исак қайда? Исакты қояйық. Гулитті СП позициясына қоямыз. Болады шығар да. Кім қайда? Мә, мен кімді алмадым ба? Не, Диего Карлосты? Мәссаған, Диего Карлосты алмай қалыппын ғой. Қорғаушы. Жақсы, Шолдербекпен ойнай берейік, ештеңе етпес. Әзірге болады. Мына жерде кім бар? Бруно Фернандешті Лукас Васкестің орнына қоямыз. Сучер қосайын екен, бәрі ойнай берсін, жақсы. Енді бір ойын ойнап көрейік. Не болса да. Ал, достар, жалғастыратын боламыз. Бір өзгерістерін енгіздік. Көрейік енді, қарсыласымызды іздеп көрейік. Кішкене пинг шамалы. Достар, пингті қалай көтерген дұрыс деп ойлайсыздар? Соны төменге жазып кетіңіздер. Сол туралы да білейік. Білмейміз, мынау пинг шамалы, ойнауға қатады қазір екінші нелерде. Ал қарсыласымыз бразилиялық екен. Тудик дейді, бар, жақсы. Нормально жинаған екен. Жинола, Гулит, Исебио дейтін ойыншылар жинапты. Ай, ай, кішкене пинг шамал. Пинг шамал жоқ. Қарсыласым шығып кеткен жоқ па? Құрсын, шығып кетсе бірден жақсы ғой. Награданы ала қоямыз. Қарсыласымыз или замена жасап жатыр, или шығып кетеді. Тут етеді. Ал, достар, бастадық, қарсыласымыз іздеді. Кеттік, ал бірінші, ойбай, мынау финтпен бастады ғой. Финтпен бастады. Финт кішкене нормальный болады екен. Мына жерде ох, ох, әдемі өткен еді. Бер пасты ар жағыңа. Гуллитке берді, әдемі шықты және ортадан ох, ох, әдемі Сант-Максимен және еба, мына жер деген страшно тепкен еді. Мүмкіндік пайдаланбады. Паспен. Ох, ох, Гуллит тағы да финттер әдемі екен. Финттер әдемі жасап жатыр. Ортамен өтіп бара жатыр. Ох, өткізбеді, тағы пас беріп үлгер. Өткізбеді тағы да. Пастар ортадан. Джит Триппер. Ой, көрініп тұрған шығар, достар, әлі ойнай алмайтынымды. Қақпашы. Әдемі. Кім еді бұл? Касилас қой. Ого, мынау штраф қайда? Штраф берші. Штраф. Ох, ой, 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 кірді ғой гол. Гол кіріп кетті. Көрініп тұр, достар, кішкене защитаны қосу керек. О, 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 бұл жерде Салах неге жете алмай тұр қорғаныста? Қорғаушы. Ох, әдемі алған еді. Гулит әдемі ар жағына. Ой, кішкене бар екен мына ойыншылар. Қатты ойнап тұр, қатты ойнап тұр. Бізге қарағанда қатты. Екінші гол. Өте қиын. Ойнап қоятын біреу сияқты бұл енді, не болса да. Ойнап қоятын біреуді қиын. Да, өте ме екен? Екінші гол кіріп кетейін деп жатыр ғой. Үшінші гол. Ша. Ұят, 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 достар, өзі. Мынадан кейін ойынның жете алмай қалды ғой деймін. Болады сияқты әзірше. Біздер енді FIFA Mobile ойнап қалған адамдармыз. Мынау деген болады әзірше. Бере ғой штрафной ойынды. Енді 10-0 ұтылмайық енді, ұят болар. Мынау өткізбей жатыр. Өткізбей жатыр. Ой, достар, құрсын. Бірінші ойын құрып кетті. Ойын болмай қалды. Пактар бар енді, соларды ашып көрейік. 3 пак берді бірден. Алпыс міне көрейік. Бұл жерден де жақсы ойыншы түсіп кетуі мүмкін. Жолымыз болса. Швециялық кім ол? Фройлер дейді, 80. Өте шамалы. Өте шамалы ойыншылар шықты. Тағы бір ойыншы бар. Соларды ашатын боламыз. 2 пак қалды. Может быть, бір ретте де неге түспеске, түсу керек. Жоқ, ойыншы жоқ екен. Ultimate португалиялық. Португалиялық ойыншы. Вообще, білмеймін. Арендовныйдан енді көрейік, не болса да кімді береді екен. Арендовныйда 90, 80-нен жоғары береді екен, 86-тан жоғары. Француз, шабуылшы. Мотестан берген. Өте Миньян берді. Бұл кімге керек? Осылай, достар, кішігірім видео ретінде түсірдік. Қолдап лайк басыңыздар. Бұйырса FIFA мобайлдан да шығаратын боламыз. Та драфт күтемін десеңіздер, төменге жазып кетіңіздер, достар. Барлық комментарияны оқитын боламыз. Ал достар, рахмет сіздерге. Келесі кездескенше сау саламат болыңыздар.